Қайырлы таң, көрермен, эфирде тележәрдем Айдары. Бүгінгі тақырыбымызды нейросонография зерттеу жұмысына арнаймыз. Жалпақ тілмен айтқан кезде нейросонография адамның жаңа туған нәрестенің басын, миын зерттеп, денінің саулығын анықтау. Бірақ алайда халық арасында, ата-аналары арасында нейросонография қажеттілігі керек емес, ол өте зиян деп айтып жатады. Сондықтан осы сұраққа толық жауап алу үшін мен студияға өзіміздің дәрігеріміз, әріптесіміз, педиатр, неонатолог, ультрадыбысты дәрігер Мағрипа Қайырденқызын шақырып отырмыз. Мағрипа Қайырденқызы, саламатсыз ба? Саламатсыз. Студиямызға қош келдіңіз. Осы нейросонография жайлы толық айтып берсеңіз. Пациент келді, кішкентай балапан жатыр, көрсетіп толық ақпарат айтсаңыз. Жаңада бала туғанда, оның екі еңбегі болады, сол үлкен еңбек арқылы біз мидың құрамын, мөлшемдерін өлшеп, ақау болса, немесе гематома, киста болса, ликварын алмасу қиындаса, соның барын анықтайтын әдіс. Баланың басындағы сұйықтығын мөлшерін тексереді? Сұйықтығын мөлшерін анықтайтын әдіс. Бір жасқа дейін еңбек ашық болғанмен бізде өте жақсы ақпарат алаламыз. Бір жастан кейін еңбек жабылғасын, бұның нәтижесі төмендейді. Міне, баланың қалыпты жағдайда жаңа туған нәрестенің қаңқасы, ол ірі 6 сүйектен тұрады, ол маңдай сүйегі 2 төбе сүйектері, 2 самай сүйегі және де шүйде сүйегі деп айтады. Осы сүйектер бір-бірімен тігіз арқылы жалғанған. Енді адамның қалыпты жағдайда жаңа туған нәрестенің 2 еңбегі бар. Бір үлкен еңбек, ол маңдай және төбе сүйектерінің ортасында орнасқан және кіші еңбегі бар. Осы үлкен еңбек арқылы нейросонография зерттеу жұмысын жүргізуге болады. Мағрипа Қайырденқызы осы нейросонография зерттеу жұмысын көп деген ата-аналар зиянды, керек емес деп жатады. Нейросонография баланың еңбегі ашық болған жағдайда өте жақсы ақпарат береді. Себебі мидың құрылымы өте күрделі, ең басты ақаулар сол бір жасқа дейін анықталады. Ультрадыбыстық әсерге келетін болсақ, ол өте жоғары, 20,000 микрогерцтан тұратын толқыныстар, сондықтан ол баланың құлағына да естілмейді. Радиациялық сәулелік әсері болмайды, сондықтан бір жастыға дейін балаға оны бірнеше рет қайталап жасауға болады. Одан кейін компьютер томография МРТ ғана жасау мүмкін. Сондықтан бір аппарат болу үшін бір жасқа дейін балаға жасау өте қажет. Осы үлкен еңбек арқылы қандай ақауларды, ауруларды көреміз? Ол біріншісін еңбек арқылы ликвардың алмасуын көреміз. Ликвардың алмасуы бұзылса, бізде гидроцефалия деген синдром құрылады. Әр баланың әр айға өзінің мидың мөлшемдері болады. Сондықтан гематома болуы мүмкін, кисталар болуы мүмкін, көп түрлі ақаулар туа біткен, генетикалық ақаулар болуы мүмкін. Тағы да бір жасқа дейін краниосинастол деген үлкен бір ақау бар. Ол мына баланың сүйектері бірін-біріне тігіс арқылы қосылған. Сол тігіс ерте, жасынан ерте жабылса, онда баланың басы деформациялы, бастың мидың өсуі тежеледі. Кішкентай болады, кішкентай болады, басы көлемі кішкентай болып тұрады. Сондықтан ол көру қызметіне әсер етеді мүмкін. Бала келді, бала зерттеуден өтті. Енді өкінішке орай бір ақау табылса, мысалда баланың басында бір ауру табылса, немесе кистасы болсын, жаңа айтқанда ликвар өзгерістер болса, қай маманға көріну керек? Ондай бір ақау өзгеріс табылса, ол баланы невропатолог маманына, нейрохирург маманына жіберіледі. Ол маман бір жасқа дейін сосын қадағалап отырады. Айтыңызшы, негізі осы кейбір балаларда осы үлкен еңбек, кіші еңбек деп жатамыз ғой, осы үлкен еңбек жабылмай қалады. Ондай жағдайда не жасауымыз керек? Қалыпты жағдайда бұл үлкен еңбек бір-бір жармасқа дейін жабылу керек. Оны жағдай жабылу кешіксе, оны педиатр, невропатолог қадағалайды. Бірақ та үлкен еңбектің кеш жабылуы ол мидың құрылымына кейде қатысты болмайды. Ол рахит, анемия, басқа да бір жағдайларда болуы мүмкін. Мағрипа Қайырденқызы қазір бізге кішкентай бүлдіршін келіп отыр. Кішкентай біздің пациентіміз. Осы балаға үлкен еңбек арқылы қандай зерттеу жұмысын жасап, осын көрсек, е? Біз осы еңбек, үлкен еңбек арқылы арнайы датчиктермен баланың басында бірнеше кесінді жасаймыз. Сол кесінді арқылы баланың миын
суретке түсіріп, мөлшемдерін өлшейміз. Қандай көрсеткіштер көреміз сонда? Ол енді сагитальный, фронтальный срездар дейміз, сонда құрылымында... Ұзын көлденек кестесі, ә? Кестенділерінен. Балам басын зерттеп атырмыз. Мұйында суының мөлшемі нормада, мұйы жақсы қалыптасқан, өз жасына сәйкес, ешқандай аға көріп тұрған жоқпыз. Бәрекелді. Балаңыз аман, денсаулығы жақсы. Ембегі жақсы қалыптасқан. Мағрипа Қайырденқызы, сізге көп-көп рахмет, өз уақытыңызды бөліп, біздің бүлдіршіннің басын тексеріп, жақсы жаңалық бергеніңізге. Сізге, мамасына, кішкентай бүлдіршінге тек жақсылық тілейміз. Құрметті көрермен, осымен біздің айдарымыз аяқталды. Сау-саламат болыңыздар.